тұрғын үй жағдайын жақсарту емделуге кімдер алады, қандай жағдайда, қандай тұрғын үйге алады дегеніміз. Біріншіден, бұл мақсатта азамат өз үшін, жұбайы үшін және жақын туыстары үшін пайдалана алады. Жақын туыстарына заңнама бойынша кім жатады? Атасы, әжесі, ата-анасы, балалары, немерелері, бауырлары, әпкесі, сіңлісі, ағасы, інісі. Бәріне тарайды. Және де біз осы бір отбасындағы мүшелерін қаражаттарын біріктіру мүмкіндігінде қарастырмақшымыз. Тұрғын үйді қандай тұрғын үй алуға болады? Бұл жерде біз тұрғын үй жағдайын жақсартуға бардық. Бұл жерде шектеулер көп болмайды. Бұл жерде тұрғын үйді немесе жер учаскесін сатып алуға жұмсауға болады. Оның ішінде тұрғын үй болғанда ол тек қана бастапқы жаңа үй емес, ол қайталама нарықта вторичный ретінде сол жердегі үйді де сатып алуға болады. Бұл ипотекалық қарыздарды қайта қаржыландыру немесе өтеуге де болады. Ол кез келген екінші деңгейдегі банк және кез келген бағдарламамен алған ипотека тарайды. Өзінің тұрғын үй салу немесе жөндеу мүмкіндігі, кеңейту мүмкіндігі де қарастырылады. Бұл жерде бір ғана шектеу қарастырылуы мүмкін. Бұл жаңадан осы жарналар арқылы сатып алған үйді 5 жылдың ішінде қайтып сатып жіберуге болмайды деген.